Нұрақтөбе аудандағы қоғамдық көлік мәселесі тұрғындардың бас ауруына айналғалы қашан. Осы ауданмен қала орталығын жалғайтын номері 2-ші бағыттағы шағын автобустың уақытара қашықтығына көңілдері толмайды. Солардың бірі Ғазиза Тұрдалина. Нұрақтөбе ауданында 2 жылдан бері тұратын Ғазиза апай шағын автобустардың жүру уақытының ұзақ сыйымдылығының аздығына наразы. Автобустар сирек жүреді. Себебі деген ескі автобус сынады дейді. Күнігі кейде бір 5 автобус жүретін күндер болады. Де аз. Анда-санда бір сағаттан күткен күндер болады. Шыдай алмай, азамына жастар таңыртың жұмыс қабарған уақытта өте қиын. Өте қиын. Ауыз ұмырынан тығылып, кәдімгі деген сыймай, нападын жаңағы несінде солай баратады. Бүгін түске дейін номері 2-ші бағыттағы қоғамдық көліктің жүрісінен еш мін таппадық. Арақашықтығы 10-15 минуттан жүйткіп жатыр. Шағын автобустарға сыймай жатқан жан болмады. Аялдамада да адам қарасаз. Алайда ертемен жұмысқа баратын немесе балаларын мектеп пен балабақшаға таситын тұрғындар үшін таңғы сағат 7:30-нан 9-ға дейін қоғамдық көлікке міну мұң. Үлгерсең, діттеген жеріңе уақытында жетесің. Үлгермесең, кешігуіңе тура келеді дейді тұрғындар. Жұмыстан кешіккісі келмейтіндер мұндай кезде дәурені жүреді. Таксилердің қызметіне жүгінеді. Құны адам басына 200 теңге. Шағын автобустар жиі бұзылады. Тұрғындар бұған да наразы. Қыстың күндері тіпті есіктері ашылмай қалатын кездер жиі болады. Біз часы жүрмейміз ғой, бір 10 минуттай, наверное. Одан болсы емес, жүреді нормально. Өте қиын, уақытында келіп болмайды автобус деген. Өте кеш келеді, жолда тоқтап қалатын жағдайлар болады. Енді индивалид біздің балаларымыз бар, соны апару өте қиын. Екі пересадкамен барамыз. Соны енді мүмкіншілігі есе автобусты көбейтсе екен, я болмаса мына уақытын шектесе екен, аз қыл уақытын, 20 минут емес, 10 минутте қатынайтын болса, енді мүмкіншілігі келіп алса бізге үлкен автобус берсе екен. Барлығына бірдей риза қылуы мүмкін емес қой. Жалпы жүру бағыты дұрыс, барлығы үлгеріп жатыр бәріне де. Болады кейде жаңағыдай техникалық ақауларға байланысты сынып қалған кезде там уақыт арақашықтығы ұзарып кетеді, содан үлгермей жатады адамдар. Енді адам көп қой, автобусты негізі үлкейтсе жақсы болар еді деп ойлаймын. Шамалы іші тарлау, адам саны көбейіп жатыр ғой күннен күнге, соған байланысты. Тек екі деген маршрут қана жүреді, жалпы сыймай қалып қоятындар көп өте. Кешігіп келетіндер болады жарты сағатқа. Жарты сағат кейде 10 минут, кейде 15, жүргенге байланысты. Қалып қойғаннан кейін бір сағаттай күтеміз жалпы. Иә, негізі көбінесе таңғы ертеңгісін жұмысқа, садикке барған кезде қалып қоюға тура келетіндер бар. Ал номері 2-ші бағыттағы қоғамдық көлік тиесілі автопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығы түрлі қиындықтардың қыс мезгілінде болғанын жасырмайды. Қазір барлығы қалыпты деп отыр. Сондықтан Нұрақтөбе ауданына қосымша қоғамдық көліктер жіберу әзірге жоспарда жоқ. 2-ші қалалық бағыт біздің жүріп жатыр. Ол жақта орта сыйымдық автобустар қатынап жүр. Енді болашақта сол тұрғындар саны көбейсе, біз үлкен сыйымдылықты автобустарды жіберуге енді міндеттенеміз. Бізде қаржылық мүмкіншілік болса, басқа да мүмкіншіліктер, енді ол бәрін қарастырамыз. Нұрақтөбе ауданындағы үйлерге тұрғындар әлі де қоныстанып жатыр. Демек, халық саны өсе түседі деген сөз. Қоныстанушылардың дені жас отбасылар мен бюджеттік мекемелердің қызметкерлері. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік.